Üç aydın içinde örtten zardap çekken otbasılar baspanalı bolat. Bugün Kostanay oblasına barıp tırgındarmen kezdesken memleket başçısı osılay dedi. Kasım Jomart Tokayev Әулиекөл ауданындағы гуманитарлық көмек тарату пунктінің жағдайымен танысты. Өз сөзінде президент үкімет қиын жағдайды еңсеру үшін барлық шараларды қабылдайтынын айтты. Еңсесі түскен халықты сабыр сақтауға шақырды. Aslında bu ülkenin şabı, benim kajanadan şüphedeğimde verdim. 3 ayın içinde zardap şekken adamlar baspanalı boğattı. Kümayım yok. Bu mesele boyunca olur. Yerinçiden toyo balyanstı jadı. Yen olsa apatlı jadı deyim. En alda men şeşip tastayık. Sonra gelinden amantık olsa tağı olsa kasiyeti jelge gelip Ahmet Baytursun'un babamızın ruhuna tazım yetip olsa toyumu ütkizemiz. Сапары барысында мемлекет басшысы Әулиекөл ауданындағы аумақты тікұшақпен аралап шықты. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильиннің баяндамасын тыңдады. Қызыл жалынды жылдам сөндіру үшін шұғыл әрекет ету штабына бірқатар тапсырма берді. На данное время идет активная работа на 5 участках. Қазіргі уақытта өрт болған аумақтағы 5 учаскеде белсенді жұмыс жүргізілуде. Елді мекендерден 1000-нан астам адам эвакуацияланды. Көмек көрсету пунктіне 66 000-ға жуық адам орналастырылды. Қалғаны өз үйіне оралды. Біздің штаб жағдайды басты назарда ұстап отыр. Тиісті шаралардың барлығын жасайтын боламыз.